Біз халықаралық міндеттерімізді орындай отырып, өз еліміз бен халқымыздың мүддесінен жоғары құндылық жоқ екенін ұмытпауымыз қажет. Ел премьер-министрі Алихан Смайлов бүгін үкімет отырысындағы алғы сөзінде осылай деді. Еліміздегі шетел азаматтарына заң аясында қызмет көрсетіледі. Маңызды мәселенің бірі құқықтық тәртіп пен қауіпсіздік деп атап өтті үкімет басшысы. Алихан Смайлов жалдамалы тұрғын үй бағасының өсуінен өз азаматтарымыз қиын жағдайда тап болып отырғанына назар аударып, жауапты органдарға бұл жағдай тұрақтандыруды тапсырды. Сондай-ақ, еңбекпен қамту мәселесінде де алдымен қазақстандықтарға басымдық берілу қажет. Кәсіпорын басшылары осыны естен шығармауы тиіс. Ал көршілес елден келген мигранттар белгіленген заңнама шеңберінде ғана еңбек ете алады деп атап өтті премьер-министр.